тал бойында бір мін жоқ. Сахна төрінде жарқырап көптің құрметіне бөленіп жүргендерге бұл тіркес жиі бағытталады. Тек өнерпаздардың өздері болмысында мың түрлі кемшіліктің барын айтып, ол үшін қуыстанатын сәттер аз емес. Мәселен, Кентал осы күнге дейін таспалаған бейне баяндар үшін ұялады. Ол өнердегі комплекс. Мысалы, мен ақшаға, мысалы, дүниеге қызғанбаймын. Өнер жағынан кішкене комплекстерім бар. Мысалы, әнге, сөзге деген клипке сондай комплекстеріміз бар. Кенталдың пікірінше сәтсіз шыққан әндері басым. Дегенмен, олқылықтың орнын толтыру жолында жұмыс істеп келеді. Ал Айри қысқа киюден қысылады, бірақ продюсері талап еткен соң ашық киінуге тура келетін көрінеді. Әрине комплекс бар. Например, бүгін мен осындай шортыммен келдім. Қойшы, осындай шортыммен келдім. Оны көрсетпеу үшін, я қысқа мен осылай енді бомберіммен жауып тұрмын. Жалпы осындай кішігірім комплекстер бар. Енді ол тәрбиеге байланысты. Дидар Кәденнің де болмысында өзі жаратпас тұстары жетерлік. Тым арық, әрі ұзын болғаным үшін қысыламын, дейді сері. Менде комплекс көп шыны керек. Мен салмағыма байланысты комплекс көп, менің бойыма байланысты комплекс көп. Мен басында ұялатын, мен ең басты комплекс демей қойын, бірақ көбісінің ең басынан бастап аузында жүрген нәрсе ол анасының баласы, анасының арқасында. Оның барлығы мен үшін керісінше бір күш қуат беріп, өзімді дәлелдеуге септігін тигізді.